Ресейден бір қазақ хабарласады. Ойбай, ана Қазақстанда деген қазақтар деген крещенскийді суға түсіп атыр екен деп. Сол дұрыс па, бұрыс па айтып берсеңіз аға. Енді қазіргі нақта мынау қанша дегенмен де, мынау олар я дәрет жоқ, я ана жоқ, қанатта анау тұрған бір түскен суға екінші түседі. Олар бола береді өздері, түсе берсін. Өзі бірін-бірін ішіп алады. 100 грамм ішіп алады, арақтың иісі, су бәрі сен оны сол тазарып үлгермейді ғой. Ол тазарып дейді да, ол тазар қызыр үшін барады ғой. Қызық, сол сүйтіп барады. Я, ол Құран жоқ, сүйтеді таңдаған соң барады. Сүйтіп отырып, сен өзің, сен Құранмен ата балаң, сонымен тазарған адам, сен өрсің бар, сен сүйтіп барып, анаудылармен бірге сен суға түскенің. Мысалы, ол түгі, бұлан жаздың күні біздер мына көпшілік суға түсуге бізге рұқсат бермейді. Ол орыс емес. Солармен бірге біз ешқашанда мына ағын суға, былайға суға түсуге рұқсат бермейді. Бұлақта, әуле бұлақтарына суға түсуге рұқсат береді, ал қалғанда рұқсат бермейді неге? Сүйтіп барып аналармен олар ауруларын жұқтырады су арқылы да. Су деген ақпарат қой, ананың бәрін, ақпарат бәрін жұрттың несін, өрісіндегі ақпаратын бәрін жинап алады. Сүйтеді де сол шұңқырған ұялады да, соны біз жақсы болып қалдық дейді. Ол жақсы болады, қуат алмасады олар солай. Оларға солай дұрыс қазір жады. Бірақ біз исламдық мына өзіміздің Құран меңгерген тұсындағы, ол да ислам ғой енді бірақ. Ислам болды дұрыс емес. Егер де шынымен сондай айналатын болсаң, сен бөлек сол жерден үкі ойда басқа бір жерден сен өзің түсіл, ол таза, өзің түсте, бірақ Құранды оқы. Алла тағаланың жәрдем сұра, Құдайдан сұра. Алла маған шипа бер. Арағын ішпе, Құранды. Дәретіңмен бар, суға түс. Ал онсыз да енді бірақ ондай жоқ. Біз қысы жазы біздің қазір әуле бұлақтарымыз бар. Қоңыр әуле суы бар, Маралдың суы бар, Әлмерек атағы бар. Қаншама жерде солардың бұлақтарын тазаланады. Мына жерде Астананың өзінен Бердібек хан атаның басынан құдық ашылады. Біз ол бір әрекетіміз. Біз қысы жазы түсетін бұлақтарымыз бар. Құран оқылып, сол жерде құрбандығын шалып, садақасын берсе, су арқылы тазару керек мінекі. Міне су арқылы әлемдегі ең көп тазалықты ұстана алатын біз қазақ жерінде. Бірақ осы бұлақтардың жағынан біз осы жағынан тағы да үлкен мына ғылымдық жасап отырмыз. Жеті қаладан жеті бұлақ ашылу керек еді халыққа мінекей. Бірақ сол мінекей Астанадан ашылу керек. Қазір кімнен сұрайсың? Қабылдамайды ел билік. Қазір оның бәрі мазақ қылады. Мынау тұрған неге жол жоқ қазір Бесатаға қар бәрі. Бірақ біз рухани жаңғырып жатырмыз. Кабинетте отырып алып мына рухани жаңғырудан қуат алмасумен болу керек. Біз жерменен, табиғатымызбен, жаратылысменен біз жалғануымыз керек рухани жаңғырусын. Біз әрбір түтен жер анағыны біз қадірлеуді үйренуіміз керек. Бірінші сонан бастауымыз керек. Біз отырған жерімізге тышып отыратын болсақ, түкіріп отыратын болсақ, ластап отырған жетін болсақ, сен қаяқтан рухани жаңғырасың, сен жеріңді қадірлемейтін болсаң, жердің егесі болу керек әуелі. Сол болса қазақ деген, сол жердің егесі болсын, біз ана шөптерге, бүкіл нерге біз қуат қосамыз сөз арқылы. Біз тіліміз дұрыс болуымыз керек. Өз жерімізде жүріп орысша сөйлеп біз жүретін болсақ, біз қаяқтан біз рухани жаңғырамыз, біз жерімізге жалғанамыз. Мінекей, осының бәрі құран кезде ол деген үлкен нәрсе мінекей. Біз әуелі ана тілімізді дұрыс ұстауымыз керек. Тіл түзелмей, ақыл болмайды. Ақыл болмай, дінде жоқ, басқа да жоқ. Осындай қазақ халқы осы қияметінен тазару болмаймыз. Бұлынша әуелі тіл түзелу керек. Бірінші тіл түзелу үшін бізге ар ұят болу керек та. Қазақтың тілі ар ұятпенен. Сондықтан бірін-бірін санаптар, анау сөйтіп жүрген солардың ар ұяты кемсіп балдар. Айтып жүргендер, жағадан алған. Серік қосып жүрген дегенде қызық көріп барып түседі де суға. Қызық көріп барып түседі. Сол ғой, сөз сұрады. Бару үшін ұят деген. Ар ұят болса оны жасамас еді ғой. Ар ұяты дұрыс болатын болса, оны дұрыс емес әрине. Жағадан алып мен намаз оқысам, тура жолмен үлкеннен асып кеттім деп отыр. Осының бәрін айналып келгенде, сен мен қандай не болсын, бірақ сен ұят деген нәрсе болу керек қой. Ұят деген үлкенді сыйлау мінекей. Ар деген нәрсе болу керек. Ар сенің киімің дұрыс болмаса, сенің жеті өрісің болмаса, қаяқта ар болады сенде? Жалаңбас жүретін болсаң, мінекей, сөзің дұрыс болмаса, сенде қандай ар болады? Сенде қандай ұят болады мінекей? Сөйтіп жүріп, олар ақыл айтады. Өзінің ұяты жоқ, өзінің ары киіміз әлі 40-қа жуып, ақыл толмаған, сөйтіп жүріп, енді соларға біз бейімделіп, үлкендер, сол жастарға біз бейімделіп өмір сүруіміз керек. Ол болмайды, мінекей. Керінше үлкендерге қарап қорытынды қарында әр нәрсенің бәрі өзінің атын ашшылық көпшілікке бағынады дейді деген. Осындай жағдайда мынау тұрған ел билеуші болсын, дін қызметкерлері болсын, бұлардың сендерді Алла тағала осындай жақсы өмір беріп, жеңілден жеңілдік беріп, мен жазушы, ақын, жазушы кімдер бола берсін, осылардың бәрі халыққа қызмет қылу үшін сендерді Алла тағала осындай жеңілдік берді. Ал сондықтан ол халықтың мінекей, халықтың ұсынысын, халықтың талабын, халық деген ол өлілер қазір.
қайсы көп халықтың өлінері көп. Анау ар жақта тұрған әруақтарды тыңдап, сол әруақтардың ұсынысына мойынсынбай, біз ешқашанда қазақ ұлты болып танылмаймыз. Біз ешқашанда рухани жаңғырмаймыз. Біз ешқашанда біз мына өмірге текті ұрпақ болып бақытты болмаймыз. Ертең жинаған байлығымыз, ертең тұрған қап-қап ақшамыз, солардың бәрі әйтен желге ұшады мінекей. Сондықтан ағайындар, мына ештен кеш шақты, есімізді жинайық мінекей. Қазақ болуға тырысайық бәріміз. Әмин.